Батыс Қазақстанның Шалғай аудандарында жол жабылды. Қатты бұрқасын салдарынан коммуналдық мекемелер тас жолды тазалап үлгірмей жатыр. Әлеуметтік желілерде жол бойында ондаған көліктің қар құрсауында қалғаны жайлы бейне жазбалар тарады. Желтоқсаннан бері қардың қалың түскені ауыл халқының қатынасын қиындатып жіберді. Аудан әкімдігі республикалық маңызы бар Қасталов-Жәнібек Ресей Федерациясы шекарасы жолы уақытылы тазаланып отырғанын айтады. Қазір Таловка, Тау, Қамысты, Тегісшіл, Борсы, Жақсыбай елді мекендеріне техника жіберілген. Бүгін түстен кейін тағы Жәнібек, Қасталов, Бүкей ордасы бағытындағы республикалық облыстық маңызы бар жолдар жабылды. Басталып қайттан ішкені басылды, қазір талысқы екі қайсен сөтпен бір автогрейдер кетті.